болды. Құрметті қоғамдық тыңдауға қатысушылар, сәлеметсіздер ме? Өзім таныстыруға рұқсат етіңіз. Жамбыл облысы Шу ауданы бірлік округінің әкімі Қарабалдин Бөкейов. Қазақстан Республикасының экология заңнамасына сәйкес Шу ауданы әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің қатты тұрмыстық қалдықтар полигонына қоршаған ортаға шығарылатын эмиссия нормативтерінің жобасы, қалдықтарды басқару бағдарламасы, өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасы, қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспары әсер етуге экологиялық құжат алуға арналған құжаттардың материалдары бойынша ашық жиналыс түрінде қоғамдық тыңдаулар өткізілуде. Қоғамға ақпарат Мағыналы облыстық газетіне және Жамбыл телеарнасына берген хабарламалар арқылы жетті. Сондай-ақ хабарландыру тақталарында Жамбыл облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалану реттеу басқармасының интернет ресурстарында орналастырылды. Қоғамдық тыңдауларға органдардың өкілдері мен мүдделі жұртшылық қатысуда. Қоғамдық тыңдауларды ашық деп жариялаймын. Қоғамдық тыңдау өткізу қағидаларының 22-ші тармағына сәйкес залда аудио және бейне жазба жүргізіледі. Қоғамдық тыңдаулар негізінде нақты тұжырымдалмаған, қаралатын мәселенің мәнін ашпайтын немесе таңдау тақырыбына қатысы жоқ ескертулер мен ұсыныстар есепке алынбайды. Тыңдау барысында және чатта бейәдеп сөздер айтуға, қорлау сипатындағы сөздерге жол берілмейді. Баяндама жобасын әзірлеуші Казэкопромстрой жшс, жобаның тапсырыс берушісі Шу ауданы әкімі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі автомобиль жолдар бөлімі. Қоғамдық тыңдауларды өткізу қағидаларының 21-ші тармағына сәйкес қоғамдық тыңдаулар әкімшілік аумақтық бірліктің аумағында өткізіледі және оларды тиісті әкімшілік аумақтық бірлік әкім аппаратының немесе жергілікті атқарушы органның өкілі төрағалық етеді. Қоғамдық тыңдаушылардың қатысушы қоғамдық тыңдауға қатысушылардың арасынан ашық дауыс беру арқылы қарапайым көпшілік дауыспен санады. Қатысушы ретінде келесі кандидаттарға ұсынылады: Казэкопромстрой жшс басшысы Амзекулов Алмаз Момханұлы. Кім қарсы, кім? Қолды қол көтеріңіздер. Bir ауыздан онда. Енді регламентті бекітіп алайық. Емиссиялардың нормативтік жобасы рұқсат етілген шығындар жобасы баяндамалар бойынша. Емиссиялардың нормативтік жобасы етілген төбедегі жобасы қалдықтар басқару бағдарламасы, өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасы, қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспары 10-15 минут. Мүдделі мемлекеттік органдармен ұсыныстар мен ескертулерін даярлау. Баяндамаларды талқылау 15 минут, ұсыныстар мен ескертулер 10 минутқа дейін, қорытынды шығару 5 минут. Кім қарсы, кім қалыс? Онда сөз Тілеубаев Әділет мырзаға беріледі. Қайырлы күн, құрметті қоғамдық тыңдауға қатысушылар. Бүгінгі біздің өткізіп жатқан қоғамдық тыңдауымыз бізге жобаланған қатты тұрмыстық қалдықтар полигонына рұқсат эмиссиясын алу үшін жасалған жобаларымыз. Қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны Шу ауданы Бірлік ауылдық округінің Бірлік ауылының оңтүстік батысына қарай 1028 шақырым жерде орналасқан. Бірлік ауылының халық саны 3490 адам деп берілген бізге. Ұйымдастырылған қатты тұрмыстық қалдықтар үйіндісінде келесі жұмыс түрлері орындалады. Қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару бойынша жұмыстарды орындау, кезінде қабылдау, сақтау және одан әрі оқшаулау жұмыстары. Ұйымдастырылған қатты тұрмыстық қалдықтар үйіндісі экологиялық құрылымдар кешенімен қамтамасыз етілген және қатты тұрмыстық қалдықтарды сақтауға, көмуге арналған. Қатты тұрмыстық қалдықтардың ұйымдастырылған үйіндісі атмосфераның, топырақтың, жер үсті және жер асты суларының ластануынан қорғауды қамтамасыз етеді. Кеміргіштердің, жәндіктердің және ауру қоздырғыштардың таралуын болдырмайды. Ұйымдастырылған қатты тұрмыстық қалдықтар үйіндісінде қатты тұрмыстық қалдықтардың нығыздау жұмыстары жүзеге асырылады. Бұл құрылымның бірлігіне қалдықтардың жүктемесін арттырады, жерді үнемді пайдалануды қамтамасыз етеді. Қатты тұрмыстық қалдықтар полигонында барлығы 9 ауаны ластаушы көздері бар. Оның ішінде біреуі ұйымдастырылған және 8 ұйымдастырылмаған көздер орналасқан. Ластаушы заттардың шығарындылары 13 зиянды заттан тұрады. Нормативті шартты шығарындылар жобасына сәйкес жалпы шығарындылар жылына
15 тоннаны құрайды. Оның ішінде қатты заттары 12,7 тонна, газ тәрізді және сұйық заттары 2,3 тоннаны құрайды. Бізде 2026 жылдан бастап 10 жылға рұқсат алынады, 2035 жылға дейін. Сіздер де білесіздер, қазір қатты тұрмыстық қалдықтардың полигонының қазіргі рұқсаты 31 желтоқсанда бітеді. 2026 жылда егер рұқсат ары қарай созбасақ, онда сізге тұрмыстық қалдықтар тастауға рұқсат бермейді. Егер тасталатын болса, онда штраф салынады. Сол жұмыстарды біз атқарып, сол рұқсатты создыруға келдік. Енді сіздерде халық санына байланысты есептелген методикалар бар. Министерство экология бекіткен. Соған байланысты 2026 жылы барлығы 1699 тонна шығарылады. 2027 жылы 1750 тонна, 2028 жылы 1802 тонна, 2029 жылы 1856 тонна, 2030 жылы 1912 тонна, 2031 жылы 1969 тонна, 2032 жылы 2028 тонна, 2033 жылы 2089 тонна, 2034 жылы 2152 тонна, 2035 жылы 2216 тонна. Қалдықтардың түзелу өсу себебі халық санының өсуіне де байланысты методикада көрсетілген. Жыл сайын 1% халықтың өсуі көрсетіледі. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз бар болса қойсаңыздар болады полигон бойынша. Келісімшарт емес, бұлар жаңа эмиссия біздікі бітеді. Экологиялық рұқсат бітеді ғой биыл. Экологиялық рұқсат бөлек болса ары қарай бітеді, гүлмер жоспарында. Штраф салған кезде мына жол атпайды ешқайсымыз. Сол себепті оны қазір мынау кісілердің несін рахмет. КЗК Промстрой арқылы жаңағы несін жасайды, документациясын барлық проектлерін полностью сөйтіп бар бекітіліп, 2026 жылға сөйтіп рұқсат алынып. Бұл жерге мысалы біздегі мұсылман өздеріңізді бір 35 жылға дейін. 10 жылға береді. 31-ге дейін біздікі да қазір. Жоқ, 31 желтоқсанда осы жылы қоршаған ортаның эмиссиясын өнімізде. Ал енді басқа сұрақтарыңыз болса. Онда 20 жылға арналған қоршаған ортаға эмиссиялар экологиялық рұқсат алу бойынша жобалық құжаттама қатысты ашық жиналыстың қоғамдық нормалар өтті деп есептеймін. Келісесіздер ме? Қоғамдық тыңдаулардың нәтижелері бойынша хаттама жасап, ол қоршаған орта мен табиғи ресурстардың жай-күйі жөніндегі ұлттық деректер базасы платформасына орналастыратын болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен жиналыс жабықтық. Рахмет. Қол қатысқандарға қол қойып бердіңіздер. рахмет сіздерге. Жақсы.